Шығыс Қазақстанда медицина саласында бірнеше былықтың беті ашылды. Атап айтқанда, жалған вакциналау паспортын жасағандар мен коронавирустық инфекцияға орай қосылатын үстемақы бойынша алаяқтықпен айналысқандар әшкерленді. Осылайша бұндай басыздыққа жол берген үш бас дәрігер қызметінен босатылды. Олардың біреуі Өскемендегі, екеуі аудандық деңгейдегі медициналық мекеменің басқарған. Айтпақшы, жалған вакциналау деректерінің ашылуына тұрғындардың әлеуметтік желідегі шағымдары түрткі болған. Бірнеше адам өздері екпе алмаса да, екпе салынғаны туралы хабарландыру алғандарын айтып, наразылық танытқан. Денсаулық сақтау басқармасы бұл мәліметтер базасын толтыру кезінде болған қателіктерден және компьютерлік бағдарламадағы ақаудан болды деген уәж айтты. Айта кеткен жөн, бұл істер бойынша ешқандай қылмыстық іс қозғалмаған, себебі аталған фактілер денсаулық сақтау басқармасының ішкі аудиттік тексерісі кезінде анықталған. Денсаулық сақтау басқармасымен үш бас дәрігермен еңбек шарты бұзылған. Оның екі дәрігері халыққа екпе егу жағдайында екпе паспортын егілмеген халыққа берген үшін, және біреуі эпидемиологиялық шараларға қарсы тартылған мамандарға тиісті қосымша төлемақыны дұрыс төлемегендігі үшін еңбек шарты бұзылған.